ассалаумғалейкум сабко ит Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер сіздердің айт мерекелеріңіз құтты болсын ерекше, ерекше көңіл бөліп аударып дайындалады мысалы әйелдер қолдарына қына мен сурет салады әр үйде айт мерекесі үшін базарға барып көп киімдер алады әр адам жаңа киімін киеді айт намазына барып келген соң өздерінің традиционный савия деген тәттісін дайындайды қыздар балалар қолдарын хнамен бояйды әйелдер ә, балаларға ақша береді сыйлық беріледі әркім бір біріне туысқандарына көршілеріне ә, кедей кісілерге ә, подарка беріп әркім короче по возможности -мөз, көмектесуді бір біріне жақсы қуаныш сыйлауға тырысады менің видеомды ә, тамашалап лайк басып үм, каналыма поддержка жасауды өтінемін бүгінгі видеомды ә, тамашалап көріңіздер қалай айт мерекесін біз өткіздік так міне сестрасы ә, күйеуімнің келе жатыр жолда бүгін айтты айт күні айттың екінші күні мен не пісірдім кішкене чүт-чүт пирожки с бір үш төрт қана бауырсақ пісірдім потому что бауырсақтарым менде не очень получается бірақ қыздарым өте жақсы көреді сондықтан үш төртеу ғана пісірдім қыздарым жеттеп. Ә, пирог пісірдім ә, духовкаға ә, и міне мынандай печенье мұнда короче килограммдаған печенье бар бірақ дәмі онша емес бірақ көп үйге барсаңыздар осындай бір пачканы ашып чаймен береді мін бір қырық рупидан болады получается жетпіс сексен теңгеден бір штугі и міне мына екеуін ашып мынау орешкамен ішінде маған мынау ұнайды мынау да ничего бірақ мынау андай простой совсем вот осы екеуін ашып қоямын қазір мынаны беремін чаймен пирог и міне мынау традиционный Ө, не лапша мен лапша деймін бірақ бұл вообще аты өзінің самия міне самия деп жазылып тұр савия бұны сүтке сүтті қайнатады дағы короче жарты литр сүтті қайнатады да міне мынаны салады бір қайнаған кезде уже бұны алып тастайды и суы суыған кезде андай ә, тәтті болып не сладость болып шығады бәр үйде айтта осындай сладость пісіреді қазір сіздерге міне мен қазір сүтті қайнатып жатырмын қазір соған қосамын бір қайнаған кезде уже не андай өшіре салам, өшірем, и піскен кезде қазір көрсетемін результаты қандай болады міне ә, мынандай болып піседі міне мынандай болып ә, көбісі бетіне орешкалар қояды суыған кезде украшать етіп бетіне орешкалар фисташкаларды мелке мелкий қылып былай бөліп бөліп бетіне себеді потом холодильникке қояды холодильникта бір бір сағаттай тұрғаннан шығарып уже салып жей береді мынау короче лапша ә, сүтті өзіне қатты андай тартып алады дағы қою болып қалады сосын осыны жейді әр үйде айтта осы Ә, тәттіні дайындайды олардың традициясы тек осы тәттіні дайындайды таңертеңде айт намазына сағат таңғы жетіде барып келеді да осы тәттіні бәрі бір бірден олад. Сосын, пау, Осын, күндіз, жеп алады сосын ұйықтайды сосын күндіз тұрып уже завтрак жеп өздерінің делаларын істей береді चलो ठीक है आप चीज़ तो बारे Thank you side पे हो अब तो ला आप तो हमको कमरा क्या पड़ रहा है ठीक हो बारे ये उनकी चीज़ें हैं Thank you बाजी आप आए बहुत खुश हो ये शॉट एक ही लाए थे हमारे रास्ते में थे ये एक और भी इसमें नहीं था मरीन बस दूध करने आया

İyi